Демалсын шетелде өткізуді ойластырып жүрген жерлестеріміздің құлағына алтын сырға. Отандастарымыз ендігі кезекте Біріккен Араб Әмірліктеріне визасыз қатынай алады. Осылайша аталған елге 30 күнге дейін визасыз кіруге рұқсат етіліп отыр. Жеңілдеттірген режим наурыздың 10-нан іске қосылады. Оған дейін қазақстандықтар таяу шығыстағы мемлекетке кіруге ресми рұқсат алу үшін 120 ақш долларын төлеуі қажет. Естен кетпе саяхат жасауды жоспарлап жүрген болсаңыз, наурыз айының 10 күндігінен бастап демалыс күндерін белгілей беруге болады. Өйткені ел халқы әз наурыз мейрамын 5 күн демалмақшы.